бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның айтуынша, қазір осы бағыттағы заңнамалық нормаларды нақты жүзеге асыру үшін белсенді жұмыс жүргізіліп жатыр. Атап айтқанда, 111 бірыңғай байланыс жүйесі іске қосылды. Сондай-ақ мектептерде буллингпен күресу үшін Киева бағдарламасы және 2024 жылдың 42 айынан бастап қауіпсіздік сабақтары енгізіледі. Балаларға арналған медициналық әлеуметтік мекемелердің қызметкерлері үшін арнайы оқу курсы басталады. Жалпы буллингке қарсы тағы қандай шаралар жасалып жатыр, бұл жайында оқу ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің бас сарапшысы Альбина Салмұқанова айтып береді. Спикеріміз бізбен тікелей байланыста. Альбина ханым, армысыз? Қайырлы күн. Бірінші сұрақ, буллингке ұшыраған бала немесе ата-ана қайда хабарласу керек? Арасында да бүгінгі таңда балалардың зорлық-зомбылыққа ұшырауы, буллингке ұшырауы бұл қоғамда өзекті мәселелердің бірі. Және де оқу ағарту министрлігі тарапынан оның алдын алу және тиімді шаралар қабылдау мақсатында бүгінгі таңда белсенді түрде жұмыс жүргізілуде. Ең бірінші сұрағымызға, егер бала буллингке ұшыраған жағдайда, әрине ол ата-анасына немесе заңды өкіліне хабарлау қажет. Бұдан бөлек, жаңа айтып кеткендей, бала құқықтары, әйелдердің құқықтарын қамтамасыз ететін 111 байланыс орталығы бар. Сол 111 байланыс орталығы 23 жылдың қазан айынан бастап қоңырауларды қабылдауда. Айтып кететін жағдай, осы ағымдағы жылдың 15 сәуірінде президентіміз қол қойған әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету заңы бойынша осы 111 байланыс орталығының жұмысы заңды негізде бекітілді. Яғни байланыс орталығының ең басты қызметі бұл барлық осы баланың құқығын бұзу фактілері бойынша мемлекеттік органдардың жұмыстарын үйлестіру болып табылады. Одан бөлек, буллингке қарсы бүгінгі таңда бізде Киева бағдарламасы сынақтан өткізуде, және де Дос Болайт бағдарламасын айтуға болады. Киева бағдарламасы бүгінгі таңда оқу ағарту осы министрінің бұйрығымен 110 білім беру ұйымы сынақтан өткізілуде. Ең бірінші осы Назарбаев интеллектуалдық мектебімен бірігіп, бүгінгі таңда осы Финляндияның университетінің базасында осы бізде сауалнамалар өткізілді. Онда 110 білім беру ұйымы анықталды. Яғни осы ағымдағы жылдың 42 айынан бастап осы Киева бағдарламасы сынақтан өткізілетін болады. Одан бөлек, Дос Болайт бағдарламасы, оның ең басты мақсаты бұл мектепте білім беру ұйымында позитивті атмосфераны қалыптастыру. Яғни бұл жағдайға ол тек қана оқушы немесе ұстаздың проблемасы емес, түгелдей мектептің педагогтерін, қызметкерлерін, жаңағы барлығын тиімді іс-әрекеттерін ұйымдастыру. Бұл балаларға, мұғалімдерге қажетті тренингтер өткізу, сынып сағаттары, одан бөлек осы әрбір пайда болатын фактінің алдын алудың нақты алгоритмі құрылатын болады. Жақсы, рахмет. Бізбен байланыста болған оқу ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің бас сарапшысы Альбина Залмұқанова. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.